мешіт елімізде ашылған ең жаңа құлшылық орындарының бірі десек болады. Елімізде тұрғызылған мешіттердің саны 3000-ға таяп қалды десек, жаңадан ашылып отырған Рүстем мешіті Алла Тағаланың жердегі үйлерінің көбейе түсуіне үлес қосты. Хадис мәтіндерінде кімде-кім жер бетінде мешіт тұрғызса, Алла оған ұжмақта сарай тұрғызады деп айтылған. Ақыреттік сауабынан үміт еткен қалталы азаматтардың жасаған садақасы екен бұл. Мешіттің ашылуы. Жаңа мешіт бас аяғы 8 айдың ішінде тұрғызылған. Мешіттің ашылу салтанаты ақпан айының 23-ші жұлдызына жоспарланып, бесін намазының кезінде ресми түрде халықтың игілігіне берілді. Мешіт соғып берген кісілер және осынау қасиетті құрылыстың аяқталуына өз үлестерін қосқан барлық демеушілер халықтың алдына шығарылып, олардың істері жария садақа ретінде көрсетілді және елге өнеге етіп таныстырылды. Енді мешітіміз өздеріңіз көріп тұрсыздар ғой, кереметтей мешіт. Мынандай ауылға бұл мешіт деген өндірмақ үлкен келеді. Құдай құтты қылсын. Ауылымыздың бәрінен Құдай денсаулық беріп, ауылымызға осы мешіт қандай үлкен берекелі болса, сондай береке әкелсін ауылымызға. Біріншіден кішкентай мешітте болып өтті. Құдай тауба, бүгінгі күні ол мешітіміз үлкейді. Бірінші Алланың арқасы, екінші мына салып жатқан Ибрагим Рүстемнің арқасы деп айтамын. Халықтардың барлығы осылай болсын. Осы жүрген халықтарымыз бәріміз аман болайық. Тыныштық болсын. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Бұған жеткен де бар, жетпеген де бар. Барлықтарыңа тілеу тілеймін. Біздің азаматтар мына үлкен мешітті құрылысын бітірді. Бүгін біздің ауылда үлкен той десе де болады. Өйткені Алланың үйі ашылып жатыр. Халық бұны көптен күткен еді. Барлық ауылды мекендерде бізде мешіттер бар. Осы ақырғы ауыл Төңкөріс ауылында, өйткені бұл ауылда көбінесе қазақ бауырластарымыз тұрады. Сол көптен күткен армандары бүгін жетті дейміз. Мешіт мекені. Рүстем мешіті Алматы облысы Талғар ауданы Панфилов ауылдық округіне қарасты Төңкөріс елді мекенінде орналасқан. Мешіттің төңірегінде негізінен тұрғын үйлер, көше бойында қазақ орта мектебі және орталық алаң орналасқан. Біз мына үлкен бір істің куәгері болып отырмыз бүгін. Елімізде мынадай игілікті істер әзір көптеп іске қосылып жатқан кезде біздің ауылдық жерлерде де дәл осындай үлкен ғимараттың мына қан сарайындай мына осының куәгері болып отырмыз. Бұл балалар біз бала кезімізден бірге өстік. Бір ауылда, бір жерде туыс жекжат болып, аралас құралас бірге өскен халықтарымыз. Мына құтты болсын. Берекелі, елдің көзін тартатын жұмысы жақсы сондай бір. Инабат, елге бір жақсылық беретін жақсы мешіттерден болса деп тілеймін. Көрермендер көп болсын, келетін адамдар көп болсын. Осының арқашан игілікті ісіне естіп жатайық. Біз жерлестер, туыстары. Өзіміздің еліміздің мына 25 жылдығына орай осы мына Қажекең имам жаңа мешіт салу үшін 7-8 жыл бойы осы қосымша жер тілімін сұрап мына мешіттерді аттестациядан өткізуде өте бір үлкен қыруар жұмыс атқарды. Оған енді ауыл азаматтары бар, азаматшалар да бар, өз көмектерін көрсетті. Бүкіл ауыл болып осы ауылға бір жаңадан бір ғимарат болса деп Алладан тілеп жүрген едік бәрімізде. Сол тілеуіміз міне қабыл болып, ортамызға осы ауылдың қайсар қызы деп айтса да болады Шакира ханым өзі осындай менің ниетім бар еді, осы ауылға бір мешіт салайық деген. Сол мешітті бастасақ қалай болады деп ақыл кеңес сұрап, біраз сондай әңгіме болды. Мешіт тарихы. Округтің ең шалғай елді мекені болып саналатын Төңкөріс ауылы шағын болғандықтан, жаңа мешітке өз алдына жер телімі қажет емес еді. Зәулім мешіт тұрғызу үшін ауылдағы көне мешіттің ауласы да жеткілікті болатын. Осылайша, алып ғимараттың қазығы ескі мешіттің орнына қағылды. Лезде қабырғасы көтеріліп, ауласына өзге де қосалқы ғимараттар тұрғызылды. Осы ауылда біз осы 16 жыл тұрамыз.
осы 16 жылдың ішінде біз бұрынғы ескі мешітте мен жолдасым имам қызмет етіп бастаған. Мына жаңа заманның жаңа бағытқа бет бұрылысынан бастап ауылға бір жақсы бір үлкен мешіт керек болды. Себебі бұл 9 жолдың торабы деп есептелінеді мына Төңкөріс ауылы. Сондықтан да осы ауылдың өздері сайлап қойған мешіт деп атап қойғаны бұрынғы біткомбинат. Біткомбинатта арасында жамағаты бір 30-40 жамағатпенен өзі толып отыратын. Халықтың бәрі жиналып, ақша қосып, жоғары жақтағы жаңағы басшылардан рұқсат алып, жаңағы үйді өзгертіп, мешітке ауыстырып, мешіт жасадық. Содан бастап ол мешіт өзінің қызметін атқарды. Сол міне 91-ден міне 2016 жылға дейін ол мешітіміз жамағатпен толып жүрді. Көп адамдар еңбек етті. Енді ол кезде біз жастауымыз, біздер енді құрылыс жағына ғана көмектеспесек, енді ол басқару жағына онша біз көмектескеніміз жоқпыз. Ең әуелі ауыл орталығында қаңырап бос қалған тұрмыс үйі мешітке айналды. Ол 20 жылдай Алла үйі ретінде халыққа қызмет етіп келді. Енді міне оның орнына заманауи үлгідегі зәулім мешіт тұрғызылып отыр. Мешіттің ашылуы 2017 жылғы ақпан айының соңғы аптасына тура келді. Еліміз аман, жеріміз тыныш, егеменді ел болып 25 жылдығына мынандай үлкен мешітті ашып жатырмыз. Ал болашақта осы мешіттің ішінен Алла Тағала халқына қызмет ететін дінді, тілді, дәстүрді жақсы білетін азаматтар тәрбиелеп шықпасыз. Ал мешітіміздің төңірегіне көктем шыға, жеке көгалдандыру отырғызамыз. Алла бұйырса. Мынау Алматы облысы Талғар ауданы Төңкөріс ауылындағы бүгінгі осы мынау ашылып отырған Алланың үйі Ақсарайдай мешіт сол имандылыққа бет бұрғанның бір белгісі болып есептеліп, соған бүгін өзіміз көзімізбен көріп, ішіне кіріп, намазымызды оқып, Аллаға құлшылық етіп, сәжде етіп, жақсы-жақсы лебіздерін естіп, дұғаларды естіп, отырмыз. Бұған Аллаға шүкір дейміз. Осы мына мешіт салынып отырғанда бүкіл жастар келіп көмектесті. Соның ішінде мектептің оқушылары сала-сала 9-шы сыныптан бастап, олар қанша күннен бері қуанышпен осы мешіттің жан-жағын тазалап, осы жерге бір керемет қасиетті үй ретінде балалардың көңілі бұған бұрылды. Оның үстіне қазір ата-аналармен сөйлескенде негізі мектеп оқушыларының көбі жұма намазға келеді екен. Біз оны кейде білеміз, кейде білмейміз мұғалімдер. Сонда осы жерде тұрған ата-аналар жаңа солар айтып тұрды. Жақсы болды, балалар жұма намазға өздерінің білімдерінің ары қарай жақсы дамуы үшін, жақсы оқу үшін олар соның бәрін Құдайдан сұрайды. Мешіт атауы. Рүстем есімді жігіт осындағы көне мешітті жаңғырту керек екенін айтып, оның орнына жаңа мешіт соқсам деп армандай деген. Алланың жазмышынан озмыш бар ма? Рүстем Ыбырайымұлы мақсатына жете алмай дүниеден озып кеткен. Оның арманын Ыбырайым әулеті жүзеге асырғандықтан ауыл ақсақалдарының келісімімен жаңа мешіт Рүстем Ыбырайымұлы деп аталған. Қалталы азаматтарымыз бұрынғыдай емес, өзінің елін, жерін ескеріп, өзінің туған жеріне әркім мешіт салып, не болмаса сол мешіт салғандарға көмектесіп, атсалысып жатқан азаматтарымыз көбейіп жатыр қатары. Ал енді сол мешіт салынып жатыр. Имамдарымыз да бұрынғыдай емес, сауатты деп айтуға болады. Дегенменен ел аяғы алыс, әлі де жетпей жатқан жерлері бар. Ол мешіт салынып қойды. Мәселе ол мешіт салынғанмен біте қоймайды ғой. Ол мешіт салынғаннан кейін оның ішінде бес уақыт намаз оқылу керек. Жастар тәлім тәрбие көру керек. Сол жерден тәлім тәрбие алу керек. Сонда ол біздің толық жаңа иманды, салауатты азаматтарымыз қалыптасады деп ойлаймын. Былтырдан бері осы мешіттің шығады деген әңгімесі шыққаннан бері бәріміз бір үлкен серпілісте болдық. Қашан осы күнге жетеміз деп бүкіл ауылда үлкен бір сондай қуаныш,
адамдарға алға жетелейтін үміт пайда болды деп айтар едім. Сонымен барлығы атсалысты деп айтуға болады. Мұғалімдер, бұрынғы совхоздың жұмыскерлері, зейнеткерлер, осы жердегі ауыл аймақ, көрші-қолаң барлығы келіп атсалысып, мынандай жарқыраған ғимаратқа ие болып отырмыз. Айтарлықтай және көз қызғарлықтай. Мешіт сәулеті. Рүстем мешітінің негізгі үлкен залының өзінде бір мезетте 350 кісі құлшылық ете алады. Жаңа мешітке жаңа кілемдер төселіп, қабырғаларына Құран аяттары ойып жазылған. Сонымен қатар, мешітте имамның бөлмесі мен әйелдер намазханасы да бар. Бүкіл ауылдың ақсақалдар алқасы бар. Осы ауылдың бас көтерер үлкен кішілі азаматтары бар, содардың бәрінің келісуіменен осы мешітті міне аудан әкімі бар, өзіміздің Панфилов аудандық әкім бар, солардың бәрі де жұмыла кірісіп, осы ісіне сәттілік тілеп мешітіміз бір 8 айда, 8 жарым айда салынып бітті. Оған бір Алланың разышылығы осы бізге тиді деп ойласам да болады. Себебі Алла деп жүрген ауылға өстіп міне аз уақыттың ішінде бір үлкен аудан көлеміндегі бетке ұстар мешіттердің бірі деп те айтуға болады. Бұның өзінің сыйымдылығы міне 330-340 адам болып тұр. Әйелдер залы бөлек, ер адам азаматтар залы да бөлек. Бұл жолдың ортасы болғандықтан әр намаздан уақытысында келе жатқан жолаушылар келіп осында жолаушылық өзінің мына намаз оқып, мешітке сәлем беріп, дұға жасап сүйтіп кетіп жүргендер өте көп. Мешіттің ауласы да кең. Әкімшілік тарапынан бұрынғы жер телімінің жанынан қосымша 10 сотық жер беріліпті. Жер көлемі кеңейген Алла үйінің ауласында негізгі ғимаратпен қоса халал асхана және дәрет алатын орын арнайы тұрғызылды. Мешіттің орналасқан жері 10 сотықпен бастағанбыз. Сонымен еліміздің атқа мінген азаматтарымыздың арқасында жеңеге әкім бол, халқыңа жақын бол деп дін саласын жақсы білетін әкімдердің арқасында қазір 25 сотыққа жетіп қалды. Бұл жерде жеңеге жамағатқа қолайлы болсын деп әжетханалары менен әйелдердің әжетханасы бөлек, жеңегі от жағатын орын бөлек, ас беретін орны бөлек. Әрбір үйде жаман айтпай жақсы жоқ. Жеңегі ел болғаннан кейін өлім жітімсіз болмайды. Сол кездерде таза жерде парктың қасында осындай нәзірханаларымыз салынды 200 орындық. Енді бұдан кейін иншалла жеңегі сол нәзірханаларымызда тек қана сол қайтқан бабаларымызға, қайтқан аналарымызға садақа беруді тек қана осы жерде жалғастырамыз. Алғашқы намаз. Мешіт ресми түрде ашылған бетте жиналған тұрғындар жамағат болып бесін намазын өтеді. Мешітке арнайы ат басын тіреген Алматы өңірінің өкіл имамы Қуаныш Бақытбекұлы Алла үйіндегі алғашқы намазды жүргізіп берді. Бесін намазына жиналған жұртшылықтың көңілдерінен қуаныш байқалып тұрды. Қалған парыздар жерде парыз болса, намаз көкжетік көкте парыз болған. Алдағы мақсатым бала тәрбиелеу. Жазда мектептен жеңегі әкім мектеп директоры барлығымыздың илейтін бір теріміз болашақты жақсы азаматтар тәрбиелеу міндетіміз. Сол себептен бұл мешіттің ішін жеңегі жамағатпен толтыру деп ойлаймын. Жаяудың шаңы шықпас, жалғыздың аты шықпас дейді. Мешіт кіммен көрікті? Жамағатымен көрікті. Сондықтан ұл қыз демей, бұл мешітке келді намаз оқиды деген сенімдемін. Ендігі кезекте Төңкеріс ауылының тұрғындарына ескіні естен шығармай, жаңаны тоздырмай ұстау жүктеліп отыр. Мешіттің бас имамы Қапас ағамыздың ауланы гүлдендіремін деген уәдесі де елесінде. Жұмыла көтерген жүк жеңіл дегендей, Алла үйіндегі діни ахуалды өсіретін де ауыл жастары. Имандылық жолына бет бұрып келе жатқан жастарымыз одан әрі көбейе берсін дейміз. Алла бізді жүрегі мешітке байланған тақуа жандардың қатарынан етсін деп тілейміз.